Солтүстік әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы биыл тиісті жоспарды 3 есеге артық орындаған. Қор өкілдері 100 миллион теңге кіріс табуды көздеп отыр. Бұл жөнде облыс әкімі Ерік Сұлтановтың төрағалығымен өткен әкімдік отырысында айтылды. Сонымен қатар жиында өңірдегі туризм саласының дамуы да сөз болды. Мағжан Ахмадина толықтырсын. Бұл 2014 жылы өткізіліп отырған соңғы облыстық әкімдіктің отырысы. Жаңа жыл алдында көтеріңкі көңіл күймен келгендер ең алдымен солтүстік әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы басқарма төрағасының есебін тыңдады. Жоспарды 3 есеге артық орындаған қор өкілдері 100 миллион теңге кіріс табуды көздеп отыр. За текущий год снижена проблемная текущая дебиторская задолженность. Ағымдағы жылы дебиторлық қарыз 54 миллион теңгеге қысқарды. Негізгі қаржы көлемі мен активтер 35,12 миллион теңгеге артты. Тұрақтандыру қоры да толық қамтылған. 83 миллион теңгеге 1400 тонна көлемінде көкөніс пен жармалар алынды. Бүгіндері бізде 13 инвестициялық жоба жүзеге асырылуда. Өткен Қызылжар Инвест 2014 форумында біз құны 13,16 миллиард теңге болатын 10 меморандум жасастық. Ол тек кен орындарын зерттеп, тау-кен өнеркәсібі кешендерін дамытуға қатысты. Корпорация өкілдері жоспарларымен де бөлісіп өтті. Келешекте теріскейде ауыл шаруашылығы техникасын жөндеп, қызмет көрсететін база құрылмақ. Баяндамадан кейін аймақ басшысы жұмыстарды әрі қарай да жалғастыру қажеттігін айтты. Сонымен қатар Есжан Оразалиннің жұмысына оң бағасын берді. Жаңа басшы келіп, корпорация жұмысына қан жүгіретіндігін атап өтті. Кейін екінші сауал бойынша облыстық кәсіпкерлік және туризм басқармасының басшысы Еркебұлан Каменов есеп берді. Бүгіндері Айыртау ауданындағы Солнечный VIP демалыс аймағында бұғы емханасын ашу жоспарланып отыр. Ол күніне 45 адамды қабылдауға қауқарлы болмақ. Бұл ретте өңір жетекшісі Ерік Сұлтанов емдеу мекемесіндегі жұмыстарды сағызша созбай, нысанды мамыр айында ашу қажеттігін айтты. Жалпы қазір бұл салада ауыз толтырып айтарлық жетістер тындырылып жатыр. Согласно статистическим данным, за январь-сентябрь... 2014 жылғы қаңтар-қыркүйектегі статистикалық деректерге сәйкес келушілерді орналастыру нысандарының саны 15,1%-ға өсті. 2013 жылдың өткен мерзімімен салыстырғанда 53-61 бірлікке дейін жеткен. Қонақ үйлердің саны 19,4%-ға артты. Келушілерді орналастыру орындарының саны ұлғайтылғандықтан бұл сала алға жылжыды. Бұдан соң аймақ басшысы өңірдегі туризм нысандарына автомобиль жолдарын салып, инфрақұрылымын дамытуға жеттеді. Теріскейде демалыс орындарын ашуға жақсы мүмкіндік бар. Табиғаты көркем өлкемізде бұл саланы жақсылап жолға қоюға жет. Сондай-ақ жиында барлық деңгейдегі әкімдердің халық алдындағы есептерінің қорытындысы тыңдалды. Солтүстік қазақстандықтардан 1900-ден астам арыз түсіпті. Солардың 1079-ы шешімін тапса, 830-ы бақылауға алынған екен. Бұдан соң өңір жетекшісі Ерік Сұлтанов жиналғандарды жаңа жылмен құттықтады. Уважаемые коллеги, поздравляю вас с наступающим Новым годом. Құрметті әріптестер, сіздерді жаңа жылмен құттықтаймын. Табыс, денсаулық тілеймін. Алда есептік кездесулер тұр. Соларды жақсы өткеру керек. Көктемгі науқанына да сапалы дайындықпен келуіміз қажет. Мағжан Ахмадина, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.